Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Үрбіш. Бүгін каналымызда өте дәмді, тез дайындалатын картопты дайниктер дайындаймыз. Бұл түске бастарды кез келген уақытта тез дайындап отбасыңызға ұсына аласыздар. Сізге керек заттар барлығы қарапайым үй жағдайында табылады. Ең алдымен картоп пен пиязды үккіштің майда тішесінен өткіземіз. Менде осындай асхана комбайны бар. Осыдан пияз бен картопты өткізіп аламын. Артық сулары осылай шығып тұрады. Енді қолымызбен жаңағыдай жақсылап қысып, артық суларын тағы да түсіріп ағызып аламыз, немесе ситоның көмегінен өткізсеңіздер болады. Енді үстіне ұсақтап туралған укроп, бір дана жұмыртқа және тұз, қара бұрыш салып жақсылап араластырамыз. Араластырып жатқан кезде сөліне қарай, яғни су көбірек шықса 2 ас қасық ұн, менің жағдайымда, яғни суын біраз шығарып алғаннан кейін бір толтырылған ас қасық ұн салдым және жақсылап тағы бір рет араластырып аламыз. Міне біздің салмамыз дайын болды. Енді табамызды жақсылап қыздырып, аздап үстіне май құямыз. Оттың астын орташа көлемді қою керек, немесе орташадан төмен. Бір қасықтап біздің салмамызды салып шығамыз. Мен салманы осы күрекшенің үстіне толықтай жайып туырлап аламын. Осылай маған бірденнен табаға салған ыңғайлы. Қақпағын міндетті түрде жауып пісіреміз. Шамамен 2-3 минут. Осындай уақытта піседі деген заңдылық жоқ. Тек асты алтын түстес болып піскенге дейін қуырамыз. Не осылай қуырылу қажет. Екінші беті бірінші бетіне қарағанда жылдам піседі. Ең маңыздысы, сіздер картопты қою етіп салмауларыңыз керек, кішкене жұқалау етіп салсаңыздар жақсы, ортасы шекі болмай пісіп шығады. Жалпы әрбір драйникті салған кезде аздап май құйған дұрыс, себебі құрамында жаңағы ұн мен картоп майды өзіне жақсы сіңіріп алғандықтан құрғақ табада толықтай пісіп шықпайды. Сондықтан әрбір драйниктің алдында шамалы май құйған дұрыс. Осымен біздің тіске басарымыз дайын. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Отбасыларыңызға ұнайды деген сенімдемін. Сіздерге видео рецепт ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Үрбіш Әмір. Келесі видеода кездескенше.